Дорогие друзья, Дикие Медиа Уорд представляет на вашему вниманию уникальный проект «Димашко Деберген и Димаш Кунаев. Точки соприкосновения», созданный совместно с музеем Кунаева в Алматы. Всем поклонникам творчества Димаша известно, с каким уважением он относится к Тимухамеду Ахметовичу Кунаеву, выдающемуся политическому и общественному деятелю Казахстана, которого в народе также ласково называли Димаш. Артист часто цитирует своего тезку в Инстаграм, знакомит своих подписчиков с его мудрыми высказываниями. Поэтому такой интерес вызвал у фанатов Димаша из разных стран его визит в музей Кунаева в Алматы. Многим захотелось взглянуть своими глазами на то, что привлекло внимание любимого артиста. Сегодня мы рады представить вашему вниманию специальную онлайн-экскурсию, подготовленную научным сотрудником музея Нурилой Сергеевной Жусипаевой для фанатов Димаша из рубрики «История экспонатов», в которой речь пойдет именно о тех предметах, которыми интересовался наш любимый артист. Итак, первая история из серии «О чем рассказывают пластинки». Назарларыңызға жәдігер рубрикасы аясындағы күйтабақта сұр шетеді атты тақырыптағы онлайн экскурсиямызды назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінгі тақырыпта Құрманғазының күйтабағы жайында болмақ. Мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев өнер саласының нағыз жанашыры болған. Қазақстанда сол кездері мәдени ошақтар мен театр, кинотеатрлар бой көтерді. Өнертасушы мәдениет саласының өнерпаздарына барлық жағдайлар жасалып, тіпті арнайы көпқабатты тұрғын үймен де қамтамасыз еткен. Дінмұхамед Қонаев халық әндері мен күйлерін ерекше жақсы көрді. Абайдың көзімнің қарасы мен халық әні Ахау Керім әндерінен бастап, сүйікті әншілері Роза Рымбаева, опера әншілері Бибігүл Төлегенова, Ермек Серкебаев, Нұрғалин Сүбжанов, композитор әрі әнші Ескендір Хасанғалиев, Лаки Кисоглы тағы басқа әншілердің орындаған әндерін сүйсіне тыңдады. Дінмұхамед Қонаевты әр түрлі стильдегі музыка қызықтырды. Оған дәлел жұмыс бөлмесінің төрінен орын алған, реттеліп жиналған бір топ күй табақтары. Оның ішінде Құрманғазы оркестрінің күй табағын көруге болады. Құрманғазы оркестрі туралы айтпас бұрын, ең алдымен Құрманғазының кім екеніне қысқаша тоқталсақ. Құрманғазы Сағырбайұлы 19-шы ғасырдың атақты қазақтың ұлы күйшісі және композиторы. 1818 жылы дүние келген. Құрманғазы қазақ халқының өмірі мен тарихын, мұңы мен қасіретін күй арқылы жеткізген. Құрманғазының ең үздік шедевральды шығармалары Сарыарқа, Балбырауын, Адай, Серпер, Алатау күйлері. Құрманғазы қартайған шағында шәкірт, домбырашылары көп болды. Уақыт келе домбырашылар мектебі пайда болды. Шәкірттері Дина Нұрпейісова, Ерғали Ешжанов, Мәкен, Көкбала тағы басқалар болды. Құрманғазының музыкалық мұрасы Абайдың өлеңдеріндегідей кейінгі ұрпаққа мирас болып қалары хақ. Қазақ халқы ән мен күйге бай халық. Орыс этнографы әрі саяхатшы Потанин айтқандай, қазақта қанша түс болса, сонша ән мен күй бар деген екен. Құрманғазыны зерттеп, күйлерін оркестрге түсіріп, алғашқы насихаттаушыларының бірі ғалым-композитор, зерттеуші домбырашы, дирижер Ахмет Жұбанов болған. 1933 жылы қазақ халқының тарихында алғаш рет домбырашылар оркестрі құрылып, 11 адамнан құралған оркестрге Ахмет Жұбанов дирижер мен жетекші болды. 1944 жылы оркестрге Құрманғазы есімі берілді. Ал 1987 жылы оркестр құрамында 90 адам болды. Кезінде оркестрде Мұхан Төлебаев, Нұрғизет Лендиев,
Латиф Хамиди, тағы басқалар дирижер болды. 1950 жылдан 1985 жылдан ортасына дейін көркемдік жетекшісі Қажығалиев бас дирижері болды. Алдарыңызда тұрған күй табақта Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік Академия халық аспаптар оркестрінің 50 жылдығына орай Қажығалиевтің ұжымның атынан Дінмұхамед Қонаевқа арнайы қалдырған тілегімен қолтаңбасы бар. Қазіргі таңда Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік Академия халық аспаптар оркестрі деп аталады. 2019 жылы Құрманғазы оркестрінің құрылғанына 85 жыл мерейтойын атап өтті. Алматы қаласында орналасқан Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы 60 жыл бойы Қазақстан мен шетелдерде қажетті білік мамандарды дайындауда жоғары деңгейде қамтамасыз етіп келе жатқан Қазақ Республикасының жетекші музыкалық жоғары оқу орны. Консерватория Қазақстандағы алғашқы музыкалық жоғары оқу орны болып табылады. 1945 жылы оқу орнына 19-шы ғасырдың атақты күйшісі Құрманғазы Сағырбайұлының аты берілді. Соңғы 3 жыл ішінде консерватория қабырғасында Қазақстанның музыкалық өнерін мақтанарлықтай танытатын жас ұрпақты 50-ден астам халықаралық және 200-ден астам республикалық конкурстардың лауреаттары дайындалды. Жаңа дирижер деп. Ассаламу алейкум дейбер. Амансыздар ма сіздермен? Танысқаныма, көріскеніме өте қуаныштымын. Шын жүректен досым Абылай мырза үлкен үлкен рахмет айтамын Абекеге. Мен бүгінгі сіздердің дайындықтарыңызға келгеніме өте қуаныштымын, өйткені осы сәтті мен күтіп жүргеніме бірнеше жылдың көлемі болды. Мен Құрманғазы оркестрімен ешқашан да бір тілей залдан тыңдап көрмеппін. Залдан тыңдап көрмеппін, бірақ дегенмен сахнаның артында жүрсе ол дұрыс тыңдай алмайды да, сосын мынау абылаймен таныстығымды пайдаланып чисто по-свойски моментпен пайдаланып қалайын дедім де, сол себептен абылай мырзаға шын жүректен рахмет айтқым келеді осындай сәт тудырған үшін. Мен өте ерекше талантты досым, қатты мақтанамын абылаймен. Әбекеге бір шапақ болсын. Ал сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Көргеніме қуаныштымын. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Атан танысып тағы да жақынырақ келісіп жатамыз. Өнерлеріңізге мың тағзым. Үлкен рахмет. Қазіргі таңда Құрманғазы оркестрінің бас дирижері Димаш Құдайбергеннің досы Абылай Тілепберген боп саналады. Жас әнші Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледждің түлегі әлемге танымал Дінмұхамед Құдайберген қазақтың халық әндері мен күйлерін әлемге танытып, әрбір өткізген концерттерінде Құрманғазының күйлерін насихаттап келеді. Ұрпақтарға үлкен мұра болып қалары даусыз. Димаш музейде Қонаевтың күй табақтарымен танысып, тәнті болғанын әлеуметтік желілерде жариялаған болатын. Және де Құрманғазының күйлері оның жүрегінен ерекше орын алатынын айта келе, Құрманғазының күй табағын көргенде ерекше қуанышқа бөленген Димаш
қуанышын жасырмады. Құрманғазының күйлеріне ерекше мән бере сүйсіне орындайтыны туралы өзінің ойларын бөскен болатын. Әрі қарайда болашақта әлемге Құрманғазының күйін насихаттауды жалғастыратын сөз етті. Димашқа өнердің қиын жолында тек сәттілік тілейміз. Құрманғазының күйлері әлемді тербей берсін деген тілекпен бүгінгі Күйтабақ сырлары атты тақырыптағы ойынан экскурсиямызды тамамдай келе, келесі кезектегі экскурсияда Майкл Джексонның Күйтабағы төңірегінде әңгіме болмақ және рубрика жалғасын таппақ. Құрметті көрермендер, осы мен жәдігер рубрикасы аясындағы Күйтабақтар сыр шертеді атты тақырыптағы онлайн экскурсиямызды тамамдаймыз. Егер сауалдарыңыз болып жатса, музейдің Instagram, Facebook парақшаларына қойылуыңызға болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.